Мемлекет басшысы Ақордада Ресей Федерациясы мемлекеттік думасының төрағасы Сергей Нарышкинді қабылдады. Кездесуде парламентаралық ынтымақтастықты нығайтудың негізгі жолдары талқыланды. Тараптар екі елдің заң шығарушылары арасындағы диалогты одан әрі дамыту қажеттігін атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан мен Ресейдің қарым-қатынасы қарқынды дамып келе жатқанына тоқталды. Ресей мемлекеттік думасының төрағасы Астанаға президент, парламент, интеграция конференцияға қатысу үшін келді. Және сапар барысында Қазақстан президентімен жеке кездескеніне алғысын білдірді. Интеграция наша начинает работать с 1 января. Евразийский экономический союз. Отношения с Россией развиваются. Трудности в Евразийском союзе по торговле, конечно, есть. Оно снижается в связи со снижением стоимости всех экспортных и импортных товаров наших, но это не проблема. Зато физические объемы все равно растут. Интеграция растет, торговля растет, взаимодействие растет, совместные предприятия создаются, и так что мы идем вперед. Не смогли не принять участие вот в этом. Астанаға президент парламент интеграция атты конференцияға қатысу үшін келдім. Бұл елдеріміздің қазіргі негізгі бағдары, біздің болашағымыз. Мұның сіздің идеяңыз екенін 1994 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінде оқыған дәрісіңіз кезінде ТМД елдерінің нақ осындай геосаяси жолын сіздің белгілеп бергеніңізді біз ұмытпаймыз және бағалаймыз.